Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Лалу Кейктен әр жеген клубника шоколадеға 1000 теңгеден беремін. Кім жейді? Жаман қараңдар бір біріне, төбелесіп жатпайық қазір. Қараңдар, үлкен ғой. Давай, сен же. Неге Мен сен? клубникаға тойдым. Қойшы. Иә. Көп сыйлап тастаған ба саған? Иә. Соңғы рет қашан жедің, айтшы? Қазір менде суреті бар. А, 12 ойбай. январь. Сіз жейсіз, иә? Айдана, давайте күштетіп анпакинг жасайық мына Давайте. Лалу Кейктен осындай клубника в шоколаде. Упаковка әдемі екен. Бір укустан. А, прям бір укустан? Иә, обратно шықты да. Әдемі, четко кетті, қытырлады. Клубника сочный прям. Бұл жерде андай болады, андай клубника ішінде сок қалады. Мына прям сочный, күшті екен. Ал, бісміллә. А, ештеңе ұмытқан жоқсыз ғой жалпы? А, ой. Айттым ғой мен сізге, сұрамасаңыз бермеймін. Все. Жалпы жеуді жақсы көреді екенсіз. Прям вкусный такой. Да? Мхм, очень. Аха. Қайда оқисыз сонда? Екінші курс, актерский. А, Тұңғышбай қайда. актерсыз ба? Мхм. Давайте. Мен ақшаны ма? Аха. Ой, керемет, үшінші укус кетті, достар. Мынау нешіншісін жеп қойдыңыз? Төрт. Давайте, осы жерде Лалу Кейкке тіркелген болсаңыздар, 10 000 теңге береміз. Қазір тексерейік, сіздің телефон қайда? Аудиторияда. Мен тіркелгем. Қойшы, давайте көрсетейік. Тоқтаңыз, подписка. Ну, ну не точно, подождите. А, жоқ. Блин. Ой, жоқ екен, достар, қараңыздар. Айдана, өкінішке орай, тіркелмеген, бірақ, достар, тіркеліп қойыңыз. О, шаршап қалды. Иә. Тойынды ма? Мхм. Сіз эксперт ретінде не айтасыз? Өте аппетитный көрінді. Аппетитный. Біреуін берсек, салыстырып айта аласыз ба, қалай екенін? Иә, айта аламын. Жақсы, бермей ақ айта аламын дейді. Давайте, ам деп жіберіңіз. Тамақты қалай? Өте дәмді екен. Құлпынай өте үлкен, сочный, үшіншіден тәтті. Всем советую, алыңыздар. Мына мен бұндай тойымды болады деп ойламадым. Вау, не деген қытыр қытыр! Давайте. Давай, соңғысы қалды ма, не? Иә, соңғысы. Жүректі қалдырып қойдым специально. Жоқ, алтын Тастауға ғой. бола ма? Өте Біреу жүрек. дәу ғой мынау. Давай, Сізден ішіндегі соңғысы. қызылын көрсетейік онда. Иә, сөйтейік. Қызылын көрсетейік, қандай әдемі, сочный, мощный. Иә, қып қызыл екен, қандай. Мультфильмдағыдай екен ол. Иә, кәдімгідей рекламадағындай ғой. Вау. Екі укуспен бітпеді ғой мына. Ура, достар, бізде Айдана барлық клубниканы жеп қойды. Егер сіздерге бента торт Немесе клубника в шоколаде алғыларыңыз келсе, тек тек қана қана Лалу Лалу Кейктен Кейктен алыңыздар. алыңыздар.